армысың? Егер сен осы екеуін көріп, оларды не үшін қажет екенін білмесең, онда бұл видео саған арналады. Осы екеуін Pythonға арнайы жазылған фреймворк пен кітапханаларда көре аласың. Байқасаң, бұл екеуі функцияның параметр жариялайтын жерінде орналасады. Жұлдызша args кез келген сандағы позициялық аргументтерді қабылдауға мүмкіндік береді. Біз достарымызды дастарханға шақыруымыз керек деп елестет. Бұл функцияның аты invite to дастархан. Көріп отырсан, бұл міндетті түрде адрес аргументін қабылдайды. Келесі жұлдызша достар барлық артық берілген аргументтерді өзіне жинайды. Invite to дастархан функциясына келесі аргументтерді беріп шақырсақ, мына нәтижені көреміз. Жұлдызша quarks кез келген keyword аргументтер санын қабылдауға мүмкіндік береді. Бұл функцияда көріп отырсан, meet, адам саны, уақыт сияқты параметрлері жоқ. Дегенмен quarks-тың арқасында біз олардың барлығын аргумент ретінде бере аламыз. Нәтижесі келесідей болады. Егер де видео саған ұнаса, онда лайк басуды, тіркелуді және бөлісуді ұмытпа. Назарын үшін рахмет. Бірақ не үшін?